Нигерияда қарулы топ танкерді басып алып, 5 адамды кепілдікке алды. Алдын ала мәлімет бойынша тұтқынға түскендердің арасында 5 адам бар. Олардың екеуі ресейлік және Филиппин мен Грузия азаматтары. Қаскөйлер Нигерия билігінен түрмедегі жақтастарын босатпаса, кемені жарамыз деп қорқытқан. Лайықты жауап болмаған соң олар танкерді тастап, тұтқындарды алып кетті. Сарапшылар қаскөйлер оларды қайтару үшін ақша сұрайтын болар деп есептейді. Қазір азаматтарын құтқару үдерісінен әресе дипломаттар да қосылды.